Саламатсыздар ма, әріптестер! Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Мадина Қоңырбекқызы. Бүгін мен сіздерге презентация, жаңадан слайд, жаңа форматтағы жақсы презентацияларды іздесеңіз, мына Slidesmania деген сайт бар. Осы видеоның астына сілтемесін салатын боламын. Осы сайтпен қарап көріңіз, өте қызықты, анық, красочный. Осы жерде түрлі түсті слайдтарды, презентацияларды алуыңызға болады. Мінекей, мына бөлімге келсеңіз, сіз пакеттерді таңдайсыз, өзіңізге қандай бағытта керек екенін. «Образовательные пакеты» дегенді ашсақ, бұл біздің білім саласына қажетті, мұғалімдерге қажетті форматтар бар. Осы сайтқа кіріңіз, танысып көріңіз, өте жақсы презентациялар бар, сізге ұнайды деп ойлаймын. Өте жүктеп алуы да өте жеңіл. Мысалға, мына слайдты ашатын болсақ, мына бірнеше слайдтардан тұр ғой. Осыны жүктеп алу үшін астына қарай түсесіз. Мінекей, мына бірінші беті, екінші беті. Бұның, әрине, барлығын өзіңіз өзгертіп тастайсыз. Мынаның барлығын алып, қазақша шрифттарды жазсаңыз, оқиды, жазуыңызға болады. Сосын мына «Скачать PowerPoint» дегенді басасыз. Сіздің таңдаған презентацияңыз осылай, мінекей, ашылатын болады. Қазір көрсетейін. Мінекей, мынаның барлығын алып, өзіңіздің қалауыңыз бойынша өзгертіп тастайсыз. Қажет болған жағдайда мына элементтердің барлығын анимация қойып қойсаңыз болады, өзіңіздің қалауыңызша. Әрі қарай жұмыс жасап, өзіңіз жасап көріңіз, сізге ұнайды деп ойлаймын. Ақпарат пайдалы болса, комментарийға лебіз қалдырыңыз, лайк басыңыз.